Сәлем достар. Бүгін біз үй жануарларының аттарын айтамыз. Бұл жылқы. Бабамыз бұрыннан атқа мінген. Олар солай жауға шапқан екен. Жылқының төлі құлын деп аталады. Қандай жануар? Әрине сиыр. Біз күнделікті ішіп жүрген сүтімізді осы сиырдан аламыз. Сиырдың төлі бұзау деп аталады. Бұл қандай жануар? Әрине бұл қой және олардың қошақандары. Ал бұл не? Бұл ешкі. Бұл 4 түлік малдың бірі. Оның баласын лақ дейміз. Вау, бұл түйе. Оның баласы нар. Бұл үлпілдек жануарды бәріміз білетін шығармыз. Әрине, бұл мысық. Бұл әтеш және тауықтар. Бұл олардың балапандары, шөжектер. Бұл әлемдегі саңқой ит. Оданы ойлап тапқан осы ит-ау. Ит адамның досы дейді. Соған келісесіз бе? Ал мен келісемін. Сіздермен болған мен Муслим. Видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.